Павлодардағы жастар бастамаларын дамыту орталығы жанынан құрылған экологиялық десант отбасы үлгісіндегі Кенжегөл балалар ауылына барды. Волонтерлар балаларға қоршаған ортаның тазалығын сақтаудың маңыздылығын түсіндірді. Десант мүшелері жаз бойы саябақтар мен гүлзарларда демал саябақтарын күл қоқыстан тазартумен айналысса, ойын алаңдары, көпқабатты үйлердің аулалары, қарттар мен балалар үйі сынды әлеуметтік мекемелерді назардан тыс қалдырмады. Олардың миссиясы қоқыс жинаумен шектелмейді. Экодесант құрылған 4 айда ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, қатарымызда табиғат жанашырларымен толықтырдық дейді еріктілер. Выезжали в различные места массового скопления. Біз ластанған аумақты жинаумен қатар, тұрғындарға қалдықтарды қалай іріктеу керек екенін түсіндіретін танымдық, ақпараттық үнпарақтар таратамыз. Жиналған қоқыстың салмағын өлшемедік, бірақ әрбір тазалық шарасында кем дегенде 50 қаптай қоқыс шығарылады. Көбінесе саябақтарды тазалаймыз.